Бүгінде полиция қызметкерлеріне қоғамның талабы күшейіп келеді. Әрине, әр тәртіп сақшысы берген антына адал болып, мінсіз қызмет атқаруға міндетті. Алайда көшедегі тәртіп, тұрғындардың қауіпсіздігін қорғау, қылмыстың алдын алу сынды жұмыстарынан бөлек, әр түрлі қиындықтармен бетпе-бет келгендегі көзсіз ерліктері туралы да айтпай кетуге болмас. Тәуелсіздік жылдарында 2000-нан аса тәртіп сақшысы қызмет барысында көз жұмған екен. Бейбіт күннің батыры атанып, өзгенің өмірі үшін өз жанын қиғандардың бірі атыраулық Шалқар Ақымғалиев. 2019 жылы Атырау қаласының тұрғыны түнгі уақытта көпірден секіріп өзіне қол жұмсамақ болған. Оқиға орнына құтқарушылардан бұрын полиция қызметкерлері Шалқар Ақымғалиев пен Рүстембек Сүндетов жетеді. Көпір астында қыз балан көмек сұрап отқан байқадық судың орта жағында. Содан әріптесім Шалқар үстіндегі қызмет киімін шешіп, қызға қарата жүзіп кетті. Құтқарушылар келген соң қызды құтқарушылар тапсырып, өзім Шалқарды су бетіне іздеп қарадым. Алайда түнгі мезгіл болуына байланысты және су лай болуына байланысты Шалқар табылмай, судың салқындығын байқап, құрсып қалу мүмкіндігін біліп, жағаға өзім жүзіп кеттім. Рүстембек Сүндетов әріптесін құтқаруға қанша әрекеттенгенмен ештеңе шықпай жағаға қайтады. Ол кезде оқиға орнына басқа да полиция қызметкерлері, құтқарушылар мен жедел жәрдем келіп, суға секірген қызға алғашқы медициналық көмек көрсетіп жатқан еді. Сол мезетте барлығы тәртіп сақшысы Шалқар Ақымғалиевтің суға кеткенін естіп, жан-жақтан жабылып іздейді. Бірақ таппайды. Соңында сүңгуірлер жайықтың терең жерлеріне дейін барып, Шалқардың денесін алып шығады. Шалқар Ақымғалиев ол кезде небәрі 24 жаста болатын. Өзгенің өмірін құтқарамын деп басын қатерге тіккен азамат өз қызметіне деген адалдығымен ерлік істің нағыз үлгісін көрсетті. 2021 жыл сәуір айының 7-сі. Еркебұлан Тұрысбекұлы мен Кенжебек Тоқтарбекұлы кезекті ауысымда жүргенде оларға 13 қабатты тұрғын үйдің шатырында ер адам өзіне қол жұмсағалы тұр деген хабарлама түседі. Оқиға орнына жедел жеткен олар секіргел тұрған азаматты райынан қайтарып, құтқарып қалады. Белгісіз тұлға мына төбеден аулаға секірмекші болды, өз-өзіне қол жұмсамақшы болды. Шыққан бетімізде ер азамат бізге жақындасаңдар төбеден секірем деп өз ойын білдірді. Қолма қол жедел басқару орталығына болған жағдайдың бәрін баяндап, ол жігітпен профессионалдық түрде сөз жүргізіп болдырмауға тырыстық сол жерде, болдырмауға. Қауіпті деп осын айта болады негізі өзінің қол жұмсаған болды. Енді бұл айтқанда аса ауыр түрге жатады ғой, өзінің қол. 13-ші этаж ол. Бірінші этаж емес, былай салатын. Сіздерге қазіргі көрсете алмаймын, себебі 13 этаждың ең жоғарғысы, жоғарғы этажы техплан бойынша қазіргі кезде сол өз өзіне қол жұмсамақ болған азаматтың жағдайына қарап оны жауып тастады. Сол себепті осындай жағдайға дайын боламыз кез келген жағдайда патрульдеу барысында. Олар керек кезде өрт ортасына түсіп тілсіз жаумен арпалысуға дайын. Павлодар облысы Өспен ауданының учаскелік полиция қызметкері Ержан Бексұлтановтың басынан дәл осындай жағдай өтіпті. Ол түнгі кезекшілік кезінде көшеде баланың шырпыр болып жүргенін байқайды. Не болғанын сұрағанда бүлдіршін бір үйдің отқа оранып жатқанын айтады. Тәртіп сақшысы ойланбастан бел шеше іске кіріседі. Көшеде жүрген адамдардан өрт сөндіріп көмектесіп жатқан адамдардан сұрадым. Осы Беспалька 2-ші пәтерде тұратын адамды көрді ме біреу? Көрген жоқ па? Ешкім көрген жоқ. Үйден кейбіреулер шықты деді, кейбіреулер шықпады деді. Содан кейін мен жедел сонда бардым. Сол жанып жатқан үйге кіріп, сол гражданин, азамат Беспальканы шығардым. Бұл біз білетін бірнеше оқиға ғана, ал білмейтініміз қаншама. Қауіпсіздікті қорайтындар мұндай жайттермен жиі бетпе-бет келіп жатады. Әлбетте, оқыс оқиғада бірінші болып көмек қолын созатын да осы мамандар.
Майор мырза, жеке құрам. Екінші ауысым сапқа тұрғызылды. Баяндап тұрған полиция Галина Касенов. Саламатсыз ба, офицер, мырзалар. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев биылғы Қазақстан халқына жолдауында жергілікті полиция қызметіне айрықша тоқталған есімізде. Жұртқа жақын полиция қағидатын да енгізді. Осыған орай бұдан әрі учаскелік инспекторлардың қоғамдағы роліне баса мән берілмек. Себебі жергілікті полиция қызметі халықпен тікелей қарым-қатынаста болуға тиіс.